Аяғыңызды 20 минут көтерсеңіз 5 аурудан құтыласыз. Ол қандай аурулар, қай уақытта көтереміз, не үшін деген сұрақтарға осы видеодан жауап алатын боласыз. Ал видео бастамай тұрып каналдың дамуына үлес қосқыңыз келсе, каналыма тіркеліп лайк басып, достарыңызбен кімді танисыз соның барлығымен осы видеомен бөлісе жүріңіздер. Алдын ала рахмет, Алланың нұры жаусын, құрметті қазақ елім. Аяқты күнделікті көтеріп жату арқылы қалтаңыздағы ақшаңыз да қымбат уақытыңызда көп кетпейді. Мүмкін күнделікті 20 минут аяғыңызды көтеріп жату соншалықты пайдалы деп ойламассыз, бірақ сол 20 минут сіздің бойыңыздағы бірнеше дерттің емделуін, алдын алуын сақтайды екен. Сенесіз бе? Себебі аяқты көтеріп жату сізден физикалық күшті талап етпейді. Дұрысы, оны йогаға теңеу керек. Мамандар оны денсаулыққа тигізер бірнеше пайдасын айтады. Сізде мұны біле жүріңіз. Жүректің жұмысы туралы бір сәтке ойланып көрдіңіз бе? Күніне қаншама жұмыс атқарады? Бойыңыздағы қанды айдап, тырнақ ұшына дейін жетуін қамтамасыз етеді. Кейде қан айналымы өз жұмысынан жанылып, аяқта варикоз пайда болуы мүмкін. Сізде де келеңсіздік байқалса, бірден аяқты көтеріп жатыңыз. Жаттығумен денеңіз сұлуланып, не болмаса аяғыңыз әдемі болып кетпейді. Алайда аяқтағы тамырлардың кеңеюін алдын алады. Жаттығу қалай жасалады? Шалқаңыздан жатып, аяғыңызды жоғары көтеріп, қабырғаға тіреңіз. Сонда денеңіз жерде, ал аяқтарыңыз тікесінен тұруы керек. Дененің осы қалыпта 20 минут ұстап тұрыңыз. Қолдарыңызды барынша еркін ұстаңыз. Басқа ешбір қимылды қайталаудың қажеті жоқ. Түрді жеңіл әрі қолайлы киім таңдаңыз. Белді қысып тұратын резеңкелі киім кимегеніңіз абзал. Мұндай киім жаттығудың пайдасын жоққа шығарады. Өйткені жаттығудың негізгі мақсаты қанның ағзада дұрыс айналуын дұрыстау, ал резеңке қанның айналуына бөгет болады. Аяқты көтеріп жатудың 5 пайдасы: аяқ ісінуін төмендетуі. Аяқ ісінуі көбінесе қан айналым дұрыс болмауынан пайда болады. Кейде бүйрек, жүрек пен қан артық салмақтың салдарынан да ісініп кетуі мүмкін. Сол себепті ең алдымен аяқтың ісінуінің себебін анықтап алған жөн. Кейін оның еміне аяқты көтеріп жату жаттығуында қосу керек. Күні бойы тік тұрып жұмыс істейтін жандардың түнде аяқтар ауырады. Олар да осы әдісті қолданып көрсе, тартылыс күші аяғындағы ауруды қалай басқанын байқамай қалады. 20 минуттық жаттығу аяқты жеңіл қалыпқа түсіреді. Үшінші, ас қорытуды дұрыстайды. Егер аяқ бастан жоғары тұрса, бұл сұйықтықтың ағзадағы жиналып қалуына ғана күреспей, асқазанның жұмысына да әсер етеді екен. Ішектердің қозғалысын реттеп, астың қорытылуын жақсартады. Іш қату сынды мәселе де оң шешімін табады. Ішкі ағза тазаланғандықтан жүзіңіз де құлпыра түседі. Төртінші, жүйке жүйесін тыныштандырады. Жаттығу тыныс алуды да қалыпқа түсіреді екен. Дененің осылай тұрысы барынша көп ауа жұтуға көмектеседі. Мұның нәтижесі біз бір қалыпты тыныс ала бастаймыз. Бұл жүйке жүйесіне де тыныштық сыйлап, іш, мойын бұлшықетіне түсетін күшті басады. Бесінші, жан тыныштығы. Жаттығу мидың оттегімен барынша толтырып, оны тыныштандырады. Тән мен жанда тыныштық пен үйлесімділік орнайды. Жаттығуды күн сайын жасасаңыз, көп өтпей-ақ жағдайыңыздың жақсара түскенін байқайсыз. Ескерту: егер сіздің беліңізде жарақат болса, бұл жаттығуды жасамағаныңыз дұрыс. Мұндай кезде өзіңізге ыңғайлы болу үшін беліңізге жастық қойып жасауға ұсынылады. Бүгінгі ақпарат сіздерге пайдасын тигізді деген сенімдемін. Каналыма тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, колокольчикті басып қойыңыздар. Менің видеомды бірінші болып көретін боласыз. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, әрдайым аман болыңыздар. Қазақ елі, қазақ жері аман болсын.